жетісу облысында биыл үш мың тонна дәнді дақыл жиналды әсіресе өңірдің күріш өсірушілері молынан өнім алды орташа есеппен әр гектардан 31 центнерден түсім түскен жиым терім науқанын аяқтаған диқандар күрішті өңдей бастады қаратал ауданындағы 10 шақты шаруашылық күріш өсіруді кәсіп етеді олар биыл қызлорда облысынан және ресейден әкелінген дақылдың жаңа сұрыптарын септі нәтижесінде өнімде берекелі болды кезінде қаратал аймағында он мың гектарға күріш себілетін қазір соның оннан бір бөлігі ғана игеріледі өсірген күрішін өңдеп қоймаға жинап жатқан шаруалар енді оны сатылымға шығарады дайын өнім облыстағы аудан қалаларға және алматы астанасында сынды мегаполистерге жіберіледі қазір бір диірмен жұмыс тұр тапсырыс көбейгенде екіншісін іске қосамыз өнім былтырғыға қарағанда жақсы әрі әппақ күріш алқабын суармалы су жетпеуіне байланысты ұлғайтпаймыз жыл сайын осы мың гектардың көлемінде егіп өнімін жинап отырамыз егер егістікті азайтсақ жер асты суы көтеріліп топырақ тұзданып кетеді жер жарамсыз болып қалмау үшін осы көлемді ұстап тұрамыз